Сәлем, сәлем, достар, каналымызға қош келдіңіздер. Бізде күн уже салқындап, қалың кендеріміз шығарды. Мен досым келатыр, ана келді Аяна деген. Келатырма, біз уже сабаққа алып келдік. Ал біз қазір Анелюк екеуміз майда шүйде алатын заттарымыз бар, сойқа баратырық, осындай спискі жазып алдық. Оның ең маңызды скотч, двухсторонный скотч, Анелюк. Бумажный сюрприз жасап атыр. Анеляна каналынан. Мама, кесек барайық. А, күшті, кеттік. Аякушты мектепке апарып тастаймыз. Сосын ары қарай. Ойбай, мен құлаттасың, қызым. Ары қарай, ойшым, джемпер алуға барамын деп ойлап тұрмын. Джемпер алғым кеп тұр. Тағы да бір жыл бойы сіздердің нервілеріңізге тимейін. Бір жасыл джемперді тастамайын деп. Хотя, жақсы көрем бұл джемперді. Тағы да осында бір қалық джемпер алып алайын деп шықтым. Ойшым, достар, видеоның соңына дейін көріп, бізге лайк басуды ұмытпаңыздар. Аякушты классына кіргіз жіберейін. Опа, кіріңіз. Әдем боп тұр, әдем боп тұр деп шашын екі хвостик қылып бербедім. Былай қарай кішкене түсіріп. Машинада шамалы ашуланып келатыр еді. Соны мектептің ішіне кіріп, бір хвостик қылып жинатып берді ғой маған. Қоймай, кетпе деймін саған, шашымды жинап бер деп ше. Үшім ақыр деген істетті. Үшім, біз кеттік. Міне мектепке апаратқан. Мына апай осында екі шоколад беріп жіберіпті. Шаттық апай деген. Ал мынау әмімдіңіз папамды. Әтеге рахмет де. Әтеге рахмет де. Рахмет. Айтты ма? Айтты ма? Иә. Айтышқаны рахмет де. Рахмет. А, все, болды, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Так, алдымызға қараймыз. Анелюк деген блокнотына мынандайға толтырып челлендждер жазып қойды. Алда қайда түсіруіміз керек мама деп. Иә. Сіздердің комментарияға жазған видеоларың қалай Анелюк айтшы? Сіздердің комментарийларыңыз, комментарияда жазған челлендждеріңізді блокнотына жазып алды. Вот соларды енді. Қытаузу шоколад, шоколад қаптауынан. Выходи, я Нелли, жүр екеуміз. Пара берек. Алихан, сен папамен барасың, е? Енді бетауыз шоколад. Шоколад емес? Осылай дұрыстап жіберейік. Болды. Әй-әй болды, әй-әй болды. Міне, сиқыр көрсетем. Так, ашыл. Көрдің ба? Мен сиқыршы ма? Мен көрсетем. Ойда, Анелік сиқыршы. Жүр кет, бұлай қарай. Мә, осы жерге кесек міне. Мыналардың бәрін жегіміз келеді. Иә? А? Таяқшасы бар? А, ана мороженое сияқты ма? Пирожный? Сондай алып жеу керек. Мұша киімдер көрейік мына жерде. Мынандай манекен деше күшті киіліп тұрады да. И өзіңе киіп алсаң ше. Біз киіп алсақ жараспай тұрады ғой. Вообщем, біз осылай келіп алдық. Қазір енді киім көреміз. Міне, қалай осындай джемпер маған ұнап тұр. Маған ұнап тұр. Мойны осындай. Вообщем, көрейік та ма, мынаныста. Қалайынша маған джинсымен киіп кете салуға ғой. Анелюк. Мынандай джемперлердің біреуін алып көрейік. Менің размеріме келетін. Киіп көрейік. Міне. Бұл да тоже ұнап тұр, только жазуы көптеу екен алдында. Жазуы жоқ или аздау болса. Размерін көрейік. Вот как раз S. Сосын жаңа тағы көрдім. Негізі осындай джемперлер алғым келді. Жұмсақ, қалың. Мынаның қазір несін көрейін, түрін. Так, так жасылға жоламаймыз, иә, мен үстімдегі жасыл. Уже жасылдан шаршадық. Қақтың көрдім жаңа бір күшті джемпер көріп тұр едің. Или мына жағында ма? Мынау ма әлде? Көрейікші. Қоңыр, сен ұстап тұрғаның. А, екеуі бірдей екен, иә? Екеуі ұқсайды екен. Біреуі күлгін ба? Үшін бір скеп көреміз, біреуі ұқсайды. Аталар күшті, жұмсақ, жып-жылы. Держи. Ұста. Енді аға көрейін. Мә, саған десей, қышақтап алып, көмекші болу оңай емес. Нандай, неде тұрмайды ғой, вешілкеде тұрмайды бияқта.
бүктеліп тұрғаннан кейін вешалкамен тұрғанда былай ұстай салуға ыңғайлы болатын еді. Осы жемпірлердің біреуін көрейін, в общем уақыт жоқ, тез алайын. Қазір уже аннулюк, ана қарасаңыздар жасыл деген әдемі болып тұр, бірақ менің үстімде жасыл. Төртеу ғана алыппыз. Міне осыларды енді киіп көруді айтса, сен киіп көрші, мен киіп көріп не қылғанды ұнатпаймын. Ше кетті. Міне бірінші жемпір күшті жып жылы, бұл шамалы қысқа екен, осындай қысқа әдемі болып тұрады екен. Бірақ жеңі мынандай фонарик, осылай тұратындар шы күшті. Ше бірінші жемпір үйте жасылын алыппыз ғой. Жасыл екі жақта дайын. Нандай мамағандай жабысып қапты. Так, екіншісі тоже қысқа, бірақ жанағының жеңі күшті еді. Е жеңі андай простой, тоже жып жылы, жып жұмсақ, қатты ұзында емес. Шалбарлармен, юбкілермен киюге күшті екен. Келесі міне мынаның жеңі күшті екен. Сондай жеңдер ұнайды маған. Атасын қараңыз, жып жұмсақ тоқыма. Мына шамал ұзындау екен, и былайынан кең тұрады екен. В общем майларымды көрсетпей тұрады екен. Осы ұнап тұрған сияқты маған. Анеля, цветі де күшті, ашық. Осыны аласың ба? Лосби, осыны аласың ба? Білмеймін, тағы ана қызылды киіп көрейік, бірақ маған осы ұнап тұрған сияқты. Қазір тағы төртіншісін көрейік. И міне төртіншісі мынада күшті екен, иә мындай кең тұрады. Осының алдында жазулары көп, күртер ғана жазу или вообще жазуы болмаған да. Тоже андай екен, қалың шиматасы. Мындай қатты қалың емес, енді жылы деген. Трикулармен, шалбарлармен жүп кетуге в общем күшті екен. Осы и жаңағы розовый ұнады маған. Так, енді жұмбақ қайсысын аламыз? И ол менің киімдерімді мыжып жатыр. Мынаны алайын ба или розовыйды алайын ба? Розовыйды. Иә, розовыйды алайын. Мынау енді кішкене жастарға жақсы жазулары бар. Мен жас емеспін, мен жастарға жатпаймын. Ең күштісі өзімнің жемпірім деп шештім. Міне осы розовыйды алдым, маған осы ұнады. Анулюк айтты соны ал деп. Анулюкке кофта көріп жатырмын енді. Мә күшті екен, иә мында резинкасы бар екен. Бірақ анулюк водолазка сұрап жүр, водолазка алғысы келіп жүр. Міне анулюк водолазка деген осындай ма? Анулюк өзіне водолазка көріп жатыр. Мен мынандай көгін көрсетіп жатырмын, ол мынандай яркий оранжевый ма, мынандай цвет көріп жатыр. Мойны жабық тұратын деп неше күннен бері айтып жүр. Водолазка. Сен бірақ мектепке емес, былайынша киюге ғой, иә анулюк? Шен былай мынау ше на цветі тоже күшті, көк. Сенде, по-моему, көк кофталар жоқ ау деймін. Міне осындай водолазка алғысы келіп жүр бұл қыз. Көк цветінде көресің ба? Давай. И міне көк цветі. Көк цветі күшті сияқты, иә? Шамалы спокойный более. Мына шамалы бір размер үлкен, 9-10 жастағы қыздарға деп тұр, бірақ саған нормальный сияқты. Сонымен қайсысын аласың еді? Аласың ба осындай? Керек па осындай водолазка саған? Машина жоқ пияқта деп жатсам. Машина тұр екен ғой. Әлихан негізі машина алу планда жоқ. Мына ара күшті мороженолар, макаронс бар ішінде. Ішін папамыз ақшасын төлеп жатыр, біз ойыншық аралап жүрміз. Ой, Анеля, өшіргішің де бар, қаламда фломастерлерің де бар. Пляж, на тапочка сытыра на гора. Розовый жемпірді алып алдық. Тау
салқындап кетті ғой. Қазір тағы енді бір жерге барамыз. Анулек өзіне круассан ішінде сэндвич, сэндвич. Иә. Бізге бәрі нан мен колбаса деп айтамыз. Сондай алып, жеп алады қазір. И актив центрге барамыз. Айтпақшы, мен телефонымды әлі жүрмін, жөндей алмай. То есть номерімді. Еще міне Анулектің алған тамағы, тіске басары, перекус. Пакет, оның ішінде тағы пакет. Анулек түрі деген аппетитный болып тұр ғой. Аппетитный болып тұр ғой. Қасы болсын, шылы ма? Ыстығы мен ұста? Ой, все, вот той. Сен зияласың ба сен? Еха, отырып алып кел. Біздік оқудан дейді, білмейін, бірақ дұрыс түсінбедім, өйткені олар әлі оқымайды. Үшін бір нәрседен диплом алған. Диплом алыпты. Бала дарын байқау жобасын, осында үшті бала. Сурет қоятын. Вау, молодец, құтты осын диплом. Масал қой. Екінші орнаса да бәрі. Конечно. Молодец. Актив центрге бардым жанам. Менің тарифім қымбаттап кетіпті. И 11,990 теңге ма сонда, иә? 11,000 теңге болып кеткен ғой тариф. Безлимитсіз интернетті қолдану үшін. Мен айтам, ойбай, сонша қымбаттап кетіпті ғой деп. Ай сайын сонда 11,000 теңге единица салып тұрасың. Сонымен енді Билайн центрге баратыр. Билайнда тарифтері қандай екен деп. Менде актив Билайнды көрем, егер тарифтері шамалы болса да нормально болса, бір номер ала салам. Болмаса, амал жоқ осыған салам еді. Өмірдің кенге айсайын. Біз үшеуміз смолға кіріп кеттік. Булочка жейм дейді, аяқ үш. Бұл сияқты свежий булочкалар болатын. Анулек машинадан шықпай жатыр, білмеймін. Реншіп қалды, қолынан ұсташ. Жаңағы актив центрге бардым. Үшім қиындатып жіберген ғой. Қараптан қарап мені кредитке орынып қалдым ау деймін. Қасына бір наушник қосып берді. Ай сайын осында единица төлеп тұрасыз. Тариф безлимит, бірақ наушник обязательно алу керек деп. Мен айтам, маған наушник керек емес, кредитке тем более десем, онда болмайды деп. Сонымен енді қазір барып наушник аламыз, сонымен тарифке кіреміз. Білмеймін, сондай үшін қиындатып жіберіпті, дұрыс түсіне алмай жатырмын. Аяқ қош, осындай күшті булочкалар, самсалар сататын жерге келді. Осындай пирожки қуырылған, екеуі пешке піскен. Сосын мынандай пирожный алды, екі пирожный. Енді аяқ қош сабақтан шықты ғой. Сол үшін қарны ашып, шыдамай баратыр. Мен деген жүгіріп жүрмін, актив-актив деп. Енді осыларды жеп, сосын қайттан актив центрге барамыз. Торт-торт қыз. Томпақ қыз? Торт, томпақ сияқтысың бірақ, е? Енді Анулекті мектепке алып келдік. Бүгін ерте қайтат шығарсыңдар, е? Бүгін бір оқиды, ертең сосын каникул Құдай қаласа. Бірақта. Бірақта, бірақта. Пирожкен ой тұр, үшін алдында тұр. Жүрміз қарында сізді апарып тастайын. Ауыр сұмкісімен ұстап алдым. Сұмкілер ауыр. Бұл. Менің көмекшім бүгіндікке мен қасымда жүр. Шашынынен кеткен. Шаршадын байыны. Не, сотқы көріп кетті аяқ ұшты деген. Мә, кітап сияқты күшті кене. Аянаға осы сотқы. Е, мұна ғына батыр. Лайдан ашылатын шет күтер. Күшті болды. Жоқ қойдың ба? Е, миллион теңге екен. 1 миллион теңге. Мұна күшті. Мұна осы шамалар зан екен.
Осы екеу ұнап тұр Аякушқа, бірақ Аякуш сен әлі бипесің, телефон ұстауға бипесің. Жұмыстарымызды бітірдік, енді Аякуш екеуміз канцелярияға келатырық. Аякуш, біз келген затымды ұмытып қалдым ғой. Біз тоқстаронный скотчқа келдік. Бара, күшті екен. Бисер жасауға. А, ой, мұншақ жасауға. Күшті екен, е? Сумочка. Ете. Бияға келсең кәдімгідей толға ғой неше түрлі заттар ұмытып қаласың міне біз мынандай бумажный сюрпризге осындай скотч алуға келдік мынандай наклейканы бар татиге керек пе екен а блокнотына мындай суреттер екен бірақ біртүрлі суреттер а мынандайлар бар міне мынаяқта неше түрлі бар екен аниме детский суреттер мынау уэнсдей бар екен тәтеге блокнотқа керек екен аламыз ба қараңыздар блокнотқа жабыстыруға күшті екен блокнот сән дегенде смайлик қой мынау андай әріптерді басатын сандарды басатын дәптер іздеп жүр Аякуш раскраска аласың ба әлде дәптер аласың ба Раскраска. Раскраска, усы раскраска. Наклейкасы бар екен мынаның ішінде. Ну, кішкентай раскраска екен. Әдемі. И андай басатын дәптерде көрек. 6 плюс, 5 плюс дегендер бар екен. Міне басатын қара, мынау да басатын ғой ана. Қарашы мына ішін. Өзің таңдашы күнде үйде басатын басатын осындай ма қарсай міне қара әріптерін біз әлі таңдай алмай жатырмыз Аякуш мынаны қарашы мен мен күштілерін таңдап беріп жатырмын қара міне міне саған тура керек үстіне тек қана басасың аласың ба біз уже үйге келдік жолда қатты қала салдық Анарюктың қатық ішкісі келді сонымен тарифтің жырығы менде әлі мен тарифімді ауыстырдым сөйтіп маған осындай наушник берді в общем тарифтің несі сондай екен шарты сондай екен осындай наушник алу керек оны сосын ай сайын төлеп тұру керек кредит сияқты төлегенде тарифтің ақшасын саласың саған бірақ сен бірақ осы наушниктің ақшасын төлеп жатсың ба сондай бір дүние в общем барлығына барлығы сол тарифті алу үшін лимитсіз интернетті алу үшін осы наушникті обязательно алу керек екен сонымен ойламаған жерден аяқ астынан осындай наушник алып қайттық енді маған тариф керек безлимитный интернет керек ал Аякуш осындай заттар алды скотч алды двухсторонный бұны анулюктер қазір не жасайды отнет бумажный сюрприз жасайды екі ручка алдық бумажный сюрпризді анулюктің каналынан көресіздер анулюк күшті күшті бумажный сюрприздер жасап жатыр өзіме блокнот алдым қазақи блокнот сәнді қыз деген іші ою ою рапунцель емес бұл кім еді эльза сосын барби екі раскраска алды қыздар өзіне Аякуш өзіне осындай басатын алды иә осындай екі наклейка алды блокнотына жабыстырып сәндеуге осындай бізде покупка болды осы жерден видеоны аяқтайын иә иә видеоны осы жерден аяқтаймыз бізге лайк басып комментария жазып тіркелуді ұмытпаңыздар келесі видеода кездескенше сау болыңыздар